Нұрсұлтанда сағат түскі бір, біз өзіміз жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Америкалық Pfizer вакцинасын әуелі жүкті келіншектермен балаларға салады. Денсаулық сақтау министр Алексей Цой осылай деді. Ол ақышта шығарылған екпе Қазақстанға қазан айында жеткізілетіні мәлімдеді. Әзірге қандай көлемде болатыны белгісіз, бір анығы бұл вакцина алдымен аяғы ауыр әйелдермен 12 жасқа толған балаларға салынады. Бірақ оның өзінде ата-анасының келісімі қажет болады. Министр вакцина ерікті түрде салынатынын тағы еске салды. В октябре месяце вакцина Pfizer будет доступна. Қазан айында Pfizer вакцинасына тек балалар мен жүкті әйелдер ғана қол жеткізе алады, бәріне жетпейді. Сондықтан ол екпеге сенім артудың қажеті жоқ. Елде бар, қазір салынып жатқан вакцинаны пайдаланған жөн. Министр америкалық вакцина қашан келетте уақыт оздыруға болмайтын ескертті. Сол себепті елде бар екпені пайдалану қажет дейді. Осы аптада Қытайдан тағы бір вакцина жеткізілмек. Сонда Алексей Цой вакцинация жасаудың мерзімінде атады. Ол қазан айына қарай елімізде вакцина қабылдағандар тағы екпе салуы мүмкін екенін айтты. Қазақстан. В принципе, начал вакцинироваться чуть позже, вот начиная с февраля месяца. Казахстан вакцина салуды салыстырмалы түрде кешірек, яғни ақпан айында бастады. Көпшілік маусым шілдайларында екпе алды, біздің антиденелер әлі де жаңа, деңгей жоғары, сондықтан екінші дозаны алғаннан кейін шамамен 9 ай өткен соң күнтізбеге қосатын шығармыз. Елдегі эпидахуал түзелейін деп тұрған жоқ. Өткен тәулікте 7235 адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Алматыдағы ахуал алаңдатарлық. Мұнда 1486 тұрғының ПТР-тесті оң нәтиже көрсеткен. Нұрсұлтанда 1161, Қарағанды өңірінде 1061, Шымкентте 570 жағдай тіркелді. Ал ауырғандардың жалпы саны 649120-ға жетіп отыр. Бүгінге дейін елде коронавирусқа қарсы екпенің бірінші дозасын салдырғандардың саны 5 807 000-нан асты. 4 445 000-нан астам адам вакцинаны толық алды. Ал солтүстік Осетияның Владикавказ қаласындағы ауруханалардың бірінде оттекпен қамтамасыз ететін құбырдан ақау шықты. Апаттан медицина мекемесінде емделіп жатқан 9 науқас көз жұмды. Мамандардың айтуынша марқұмдар жасанды желдету аппаратымен тыныс алған еді. Апаттан кейін қалған науқастар резервтік жүйеге қосылған. Айта кетсек, оқиға орын алған ауруханада 71 адам жатыр. Оның 13-і өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. 62 науқас ауыр халде. Министрліктер әр науқас қазір дәрігерлердің жіті бақылауында екенін айтады. Ал болған жайтқа қатысты тергеу ісі басталды. Ал Пентагон қыркүйектің 15-ніне қарай барлық әскерге коронавирусқа қарсы екпе еге бастайтынын хабарлады. Жоспар бойынша 1 300 000 жасақ вакцина алмақ. Жақын арада құжатты ел президенті мақұлдауы тиіс. Әскерлердің міндетті егілуін ағы басшысының өзі өткен аптада айтқан болатын. Қарулы күштер қатарында жүргендерге Pfizer мен BioNTech препаратын салады. Әзірге егілмеген әскерлердің жұмысында шектеулер өз күшінде қала бермек. Атап айтқанда, әлеуметтік арақашықтық, маска тағу режиммен шетелге шықпау талабы сақталады. Әскерилер арасында вирус жұқтырғандар мен ауруханаға түскендердің қатары артты. Бұған жер жаханды жайлаған коронавирустың дельта штамы себеп болып отыр. Жағдайды бақылауда ұстап отырмыз. Қажет болса, екпе егу науқанын мерзімінен бұрында бастап кетуіміз мүмкін. Осы аптадан бастап Канада мен ақ шекарасы 16 ай карантиннен кейін қайта ашылды. Әзірге Оттава елі аумағына тек вакцина қабылдаған туристерді ғана кіргізіп жатыр. Қазір Канадаға барар жолда ақыштан келген көліктердің ұзын сонар кезегі түсілген. Ол осылай 3-4 сағат тұруға мәжбір. Саяхашылардың көбі елдің солтүстігінде демалмақ ниетте. Естеріңізге салайық, Канада билігі пандемия салдарынан Құрама Штаттарынан келгендер үшін шекарасын өткен жылдың наурызында жапқан еді. Канадада туризм елдің жалпы ішкі өнімін қалыптастыруда маңызды рөл атқаратын сала. Пандемияға дейін мұндағы әр 5-ші жұмыс орны осы бағытқа тиесілі болған.
Осы Ақышта коронавирус індетіне шалдыққан балалар саны күн өткен сайын артып барады. Дәрігерлердің айтуынша жағдайдың ұшуғуына вирустың дельта штамының кең етек жаюы себеп. Пандемия басталғалы балалар ауруханасында науқас бүлдіршіндердің саны алғаш рет көбейіп кеткен. Әсіресе Техас пен Флоридадағы ахуал күрделі. Бұл өңірлерде жақын арада оқу жылы басталуы тиіс. Мамандар балалардың екпе алуы және мектептердегі барлық санитарлық талаптың қатаң сақталуын қамтамасыз ету керек деп дабыл қағып отыр. Соңғы 3 күнде елде 100 мыңға жуық науқас тіркелді. Бұл өткен аптамен салыстырғанда 35%-ке көп. Ал ауруханаға түскен науқастардың қатары 40%-ке өссе, өлім-жітім көрсеткіші 18%-ке артқан. Ауру әсіресе Луизиана, Флорида мен Арканзаста ұшығып барады. Жалғастырай қоған белсенділері құрамында қанты бар газдалған сусындарға 20%-тік акциздік салық салуды ұсынып отыр. Олардың жарнамасында шектеу қажет дейді. Бұл ұсыныс жүзеге асса, лимонадтар мен энергетикалық сусындар темекі және алкоголь өнімдерімен қатар тұратын болады. Тақырыптар тесім Айнұр Қуат қызы тарқатсын. Газдалған таты сусындардың зияны шаш етектен. Қоғам белсенділері мұндай сусындарды темекі, арақпен тең дейді. Сол себепті салық мөлшерінде көтеру қажет. Себебі құрамында қанты көп болғандықтан балалар арасында түрлі ауру туғызып отыр. Әрі балғындардың көбі бесіктен белі шықпай жатып, семіздікке бой алдырған. Сахаросодержащие напитки должны облагаться специальным налогом. Құрамында қанты бар сусындарға акциздік салық салынуы керек. Мысалы, Бахрейн, Сауд Арабиясы, әмірліктер сияқты бай елдерде тәтті сусындарға салық салынады. Бұл акциздер тұтынудан келетін зиянға өтемақы болмақ. Себебі газдалған тәтті сусындар бала денсаулығына орасан зиянын тегізіп жатыр. Оны дәрігерлердің өзі айтып дабыл қағуда. Мысалы, 200 теңге тұратын бір бөтелке сусының 40 теңгесі мемлекетке берілуі керек деп есептеймін. Ол денсаулығына алаңдаған жандардың жан айқайы бекер емес. Қантты мөлшерден тыс тұтыну балаға ғана емес, ересек адамның өзіне де қауіпті екені мәлім. Соны біле тұра ата-ана тәтті сусынды кішкентайларға өздері сатып әпереді. Оның салдары мен салмағы ауыр болуы мүмкін. Педиатр дәрігер Ғалия Батыржанқызы осылай дейді. Оның айтуынша, тәтті сусындар семіздікпен қатар баланың нерв жүйесіне де зиян, ой өрісін шектейді, тіпті қант диабетіне де шалдықтырады. Көбіне қазіргі таңда бізде өте көп кездесетін ол семіздік ауруы, және де мынау эндокринді жүйенің ауруларына өте бейім болып келеді. Қазір көп деген аурулар жасарып келе жатыр. Себебі ол қайтадан айтам, жүктілік кезеңдегі ата-ананың сол сусындарды дұрыс емес тағамтануды көп қолдануының әсерінен болып келеді. Ол эндокринді жүйе болатын болса, екінші жағынан ол нервті аурулары, нерв жүйесінің аурулары. Біреуге жан қайғы, енді біреуге мал қайғы. Алкогольсіз сусындар мен шырындар қауымдастығының жетекшісі Әлия Мамытбаева болса, тәтті сусындарға салық салу өндірушілерді құрдымға кетіреді дейді. Оның айтуынша, Қазақстан үшін сусындарға салынатын акциздік салық экономикалық жағынан да, сауықтыру жағынан да тиімсіз. Мұнда басты мәселе тәтті сусындар емес, жалпы ел тұрғындары таза қанттың өзін мөлшерден көп тұтынады. Сондықтан тек газдалған тәтті сусындардан келетін зиянды тізе берудің Тәтті сусындарға акциздік салық 20% болса, өндіріс қарқыны 26%-ке төмендейді деген сөз. Бұл өз кезегінде жұмыс орындарының қысқаруына әкеп соғуы мүмкін. Экономикалық тұрғыдан тиімсіз. Әсіресе қазақстандық шағын және орта бизнес кәсіпорындары үшін қайтарымсыз болады. Есесіне тамақ өнімдері саласындағы бизнеске көптеген кедергілер жасайды. Отандық тәтті сусындарға тосқауыл қоятын болсақ, нарықтық көрші елдердің осындай өнімдері жаулап алатын болады. Денсаулық сақтау министрлігі 2018 жылы мектептерде газды, тәтті сусындар мен кондитерлік өнімдер сатуға тыйым салған болатын. Ал былтыр қоғамдық денсаулық сақтау орталығы қазақстандық өндірушілерден тәтті сусындардың құрамындағы қант мөлшерін азайтуды сұрап өтініш жасаған. Бірақ әлі күнге жауап жоқ. Айнұр Қуатқызы, Аят Үсенбаев, хабар 24.
Шортанды ауданында ғалымдар жергілікті халықты құш шаруашылығына тегін үйретіп жатыр. Әлеуметтік жобаны Елордадағы университеттердің бірі қолға алған. Ақмола облысындағы бұл ауданнан 7 отбасы таңдалып, оларға бас аяғы 2000-ға жоқ бройлер тауығы үлестірілген. Тұрғындардан талап етілетіні тек құстарды уақытылы қарау, жем және басқа да қажеттіліктердің ең басы қанаттыларды өсірудің қыр-сырына қатысты білімді оқу ордасының жас мамандары беріп отырады. Ал тауық етінен түскен табыстың 60% университетке қайтарылса, қалғаны құс баққан адамның өзінде қалады. Біз құстарды бір тәуліктік кезінде алып, оларды 2 ай бойы күтіп баптап, кеше ғана етке өткіздік. Маған 200 балапан берді. Олардың 16-сы өліп қалды. Дегенмен қалғандарының өзінен бізге келісім шарт бойынша 90 бас қалып отыр. Біз бұл жобадан көп нәрсе үйрендік. Қай кезде қандай жем беру керек, тіпті тауыққа да ветеринар керектігін білдік. Енді өзім шағын құс фермасын ашуды ойлап отырмын. Алар Америка Құрама Штаттары Беларусьқа қатысты жаңа санкцияларды мақұлдады. Джо Байденнің Александр Лукашенко режиміне қарсы жаңа шектеулер жайында Ақ үй сайтында да жарияланды. Қара тізімде Беларусь Калий, Белнефтегаз, Тергеу комитеті мен Ұлттық Олимпиада комитеті бар. Жалпы алғанда осы жолғы шектеулерге 23 адам мен 21 компания ілікті. Ақш пен бірге оның одақтастары Канада мен Ұлыбританияда да Беларусьқа қарсы бірнеше санкция жариялап отыр. Естеріңізге салайық, 9 тамызда Беларусьтегі наразы басталғанына бір жыл болды. Президент сайлауынан кейін елді жаппай келеңсіздік жайлаған. Сайлау нәтижесіне көңілі толмағандардың қарасы қалың болды. Ал Еврода және Ақш елдері Беларусьтегі президент сайлауының ресми нәтижесін мойындаудан бас тартқан еді. Лукашенконың өзі болса, жеңіске әділ жолмен жеткенін айтып отыр. Но если уж нас достанут очень сильно. Ашуымызға тисе, тисті шара қолданатын боламыз. Қазірде қол қусырып отырған жоқпыз. Сондықтан санкция жариялауды қою керек. Таяқтың екі ұшы бар. Бұның да кесірі тиюі мүмкін. Ешкімге сес көрсетіп жатқан жоқпыз. Алайда шара қолдануға өздері итермелеп отыр. Жуырда Лукашенко баспасөз конференциясына қатысып, тілшілер мен қоғамдық ұйым өкілдерінің бірқатар сұрақтарына жауап берді. Беларусь басшысы ереуілде қарулы күштерді қолдану жайында сөз қозғап, Токио олимпиадасында басы дауға қалған спортшы Кристина Тимановская жайында да пікірмен бөлісті. Лукашенконың ойынша, оның елге оралмауы өз қалауымен қабылданған шешім болған жоқ. Да она и сама бы это не сделала, если бы ею не управляли. Оны сырттан біреу басқармаса, өзі бұл қадамға бармаушы еді. Ол Жапонияда болғанда өзінің Польшадағы достармен хабарласқан. Олар спортшыға, әуежайға келгенде Жапон тәртіп сақшыларына қарай жүгіріп, мемлекеттік қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері оны әуежайға әкелді деп айт деген кеңес берген. Жапонияда арнайы қызметтің агенті болған емес. Бұндай іс тәжірибеде жоқ. COVID-19 пандемиясы әлемдік жылжымайтын мүлік нарығына да әсер етті. Қолжетімді бюджеттік үйлерге деген сұраныс артты. Ал сұраныстың артуы бағаның өсуіне әкеліп соқты, дейді мамандар. Бір ғана ақшты алыңыз. Бүгінде миллиондаған америкалық қарызға батып, далада қалудың азағы алдында тұр. Өйткені жалға алған үйлерін төлеуге мүмкіндігі жоқ. Ақыш халқының 110 миллионы жалдамалы пәтерде тұрса, соның 14 миллионы жалдау ақысын төлей алмай қарызға батып отыр. Пандемия салдарынан табысынан қағылған олар алдағы уақытта көшеде қаламыз ба деп қорқады. Маған үйді босатыңыз деген ескерту келді. Ал менің барар жерім жоқ және не істерімді білмеймін. Амал нешік, енді балашаға мен ескі көлікті өмір сүретін шығармыз. Жылжымайтын мүлік иелері жалғалушыларды сотқа беріп, үйді босатуды талап еткенмен, берешегі барларды күштеп көшіру бірнеше айға созылуы мүмкін, дейді мамандар. Үш жылдан бері Ақыштың жылжымайтын мүлік нарығында еңбек етіп келетін қандасымыз Ұлан Батырдың айтуынша, Ақышта жалғалушылардың құқығы айтарлықтай қорғалған. Ол Нью-Йорк штатының заңы бойынша тұрғындарды бірден шығарып жіберуге келмейтінін айтады. Өйткені басым бөлігі шын мәнінде мұқтаж жандар. Осы орайда президент Байден үйінің ақшасын төлей алмай отырған америкалықтарды далаға шығарудан қорғайтын мораторийді тағы да 2 айға созу керектігін мәлімдеді. Біз мемлекет қазынасына миллиардтаған қаржыны штаттарға үлестіріп береміз. Және сол қаражат жалғалушылардың шығынын төлеуге жұмсалу керек. Және жылжымайтын мүлік иелеріне жетуі тиіс.
Алайда мұнымен мәселе шешілмейді, өйткені баспана тапшылығымен бюджеттік үйлерге деген сұраныстың артуы бағаның өсуіне әкеп соқты. Мәселен, өткен жылмен салыстырғанда пәтер бағасы 19%-ке дейін өскен. Қазір пәтер шарықтап кетті. Қаладан үй жалдап тұру мүмкін емес. Қарапайым халыққа қиын болды. Жалпы Нью-Йорк қаласындағы тұрғындардың 64% жалдамалы пәтерде тұрады. Олардың 19% екі немесе одан да көп айдан бері жалға алған үйдің құнын төлей алмай келеді екен. Арайлым Жақсылық қызы Талғат Алманов, Хабар 24, Нью-Йорк. Лондонда танымал Тауэр көпірі техникалық ақауға байланысты бірнеше сағат бойы қалпына түсе алмай тұрды. Өзеннен алып кеме өткен кезде мамандар көпірдің екі жақ жолын көтерген еді. Алайда оны орнына түсіру үшін біраз уақыт қажет болды. Салдарынан ондағы көлік қатынасы чежеліп, жаяу жүргіншілер мен көліктерге басқа жолмен қатынауға тура келді. Соның кесірінен екі жақ көшеде де кептеліс түзілді. Айта кетейік, Ұлыбританиядағы әйгілі Тауэр көпірі 1894 жылы ашылған. Жыл сайын ол 100 мәрте жоғары көтеріліп, төмен түседі. Ал Түркияның Мугла провинциясында орман өрті дес бермей тұр. Аймақтағы үш өрт ошағы ушығып барады. Құтқарушылар елді мекен тұрғындарын эвакуациялауға кірісті. Кей жерлерде адамдар лаулаған қызыл жалынан аман қалу үшін жағажайларға қарай қашып жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша тілсіз жаумен күресте ондаған маман арнайы техника мен авиация жұмылдырылды. Жергілікті билік 12 күннің ішінде құтқарушылар 47 ауданда 250-ге жуық өрттің сөндірілгенін айтады. Алайда қауіп әлі жоғары. Табиғат апатынан күні бүгінге дейін 8 адам қаза тапқан, тағы 800-ден астам жарақат алды. Жергілікті билік өрттен зардап шеккен жасыл желек қалпына келтіріледі деп уәде етіп отыр. Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданындағы Ақбұлақ ауылынан 30 шақырым жерде дала өртеніп жатыр. Облыстық төтенше жағдай департаментінің мәліметі бойынша шамамен 40 гектар жер күлге айналған. Өртті сөндіруге бүгінге дейін 13 техника жұмылдырылған. Ұранқай ауылдық округі әкімдігінің қызметкерлерімен сол маңдағы ауыл тұрғындары да көмектесіп жатыр. Жалпы 50-ге жуық адам жүр. Боран орман шаруашылығынан бір КАМАЗ бен үш қызметкер де көмектесіп жатыр. Ал облыстық төтенше жағдайлар департаментінен кеше үш техника жеткізілді. Бүгін Өскеменнен тағы 20 өрт сөндіруші көмекке аттанды. Өртпен арпалысып жүрген адамдардың айтуынша, кешеден бері жел күшейіп жалынды басуға ырық бермей тұр. Өрт бір бағытта емес, жан жаққа тарап барады. Теміртау қаласындағы тұрғын үй аулаларының бірінде түн жарымда жанжал шығып, белгісіз біреулер травматикалық қарудан оқ атқан. Нәтижесінде 27 жастағы азамат түрлі дене жарақатымен ауруханаға түсті. Болған жағдайдың барлығын сол маңда тұратын жұрт терезеден бақылап телефонға түсірген. Сөйтіп полицияға хабар берген, тәртіп сақшылары жедел әрекет етіп 4 күдіктіні қамауға алды. Олар кінәлерін толық мойындап отыр. 30 жастағы тұрғын жәбірленушімен сөзге келіп қалғанын айтады. Травматикалық қарумен оқ атқанын мойындады. Қазіргі уақытта ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293 бабы 3 тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Бүгінгі таңда полиция қызметкерлерімен анықталған басқа да оқиғаға қатысушыларды ұстау бойынша кешенді іс-шаралар жүргізілуде. Елордада есірткі сатып келген күдікті қолға түсті. Полиция қызметкерлері арнайы тексеріс кезінде 37 жастағы ер адамды қолға түсірген. Тінту кезінде қалтасынан 2 келі гашиш табылыпты. Кейін оның қала іргесіндегі Қосшыда тұратыны анықталды. Полицейлер үйін түгел тінтіген. Сөйтіп ауласындағы иттің ұяшығынан тағы 34 килограмм гашиш тауыпты. Күдікті бірден қамауға алынды, тергеліп жатыр. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Егер кінәсі дәлелденсе, 15 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Абай еліміздің рухани тірегі. Мемлекеті хатшы Қырымбек Көшербаев осылай деді. Бүгін елордадағы Абайдың ескерткішіне гүл қойылып, тағзым жасалды. Атап өтейік, үкіметтің қаулысымен былтыр 10 тамыз Абай күні болып белгіленген еді. Тірісінде ақиқатты, әділдікті жақтап, ғылымды ту көтерген, соңына жақұттай жарқыраған қазына қалдырған тұлғаға қатысты дүниелердің ешқайсына біз немқұрайлы қарамауымыз керек. Бұл тұрғыдан келгенде қоғамда
оның туған күніне қатысты екі дай пікірдің болуы, екі түрлі датының аталуы бізді қынжылтатын. Сондықтан тамыздың онын абай күні деп белгілеу, осынау екі үшті пікірге нүкте қойды дейді зиялы қауым өкілдері. Бүгін біздің тәуелсіз еліміздің үлкен ерекше бір рухани күні деп есептеймін. Ұлы Абайға тағзым етеміз. Ұлы Абайдан өзіміздің жасампастерімізге рухани қолдау табамыз. Бірін қазақ, бірін дос, көремесіңіздің бәрі бос деп кеткен Ұлы Абайдың осы өсиетін орындау біздің парызымыз. Барды бағалап, жоқты саралап, тәуелімізден жаңылмай, тәуекелден айнымай, тәуелсіздікті тасын өрге сүйрелеген халқымыздың жасампаз еңбегінің кезінде осы бізге үлкен рухани тірек ретінде Абай болып отыр. Бүгін Абайдың туған күні. Өзі Абайдың туған күні әртүрлі айтылып келді. Бірақ осы тамыздың онына тоқтады. Бұны әуезіп айтып кеткен. Әуезіптен артық Абайды кім біледі? Сондықтан бұл күн ұлы күн. Абай біздің Алладан кейін аузымызға түсетін есім Абай. Абай қазақтың төл құжаты деуге болады. Абай жырлары арқылы, Абайдың өсиеті арқылы, Абайдың сөзі арқылы біз бүкіл қоғамды тәрбиелеп отырмыз. Мынау заман өткен сайын, күн өткен сайын Абай сол уақытпен бірге жүреді. Ал ақынның туған жерінде биыл атаулы датаның құрметіне орай бірқатар игі шара атқарылды. Абай ауданы Қарауыл ауылына көптен күткен ауыз су тартылды. Көшелер жөнделді, жаңа саябақ ашылып, және қазірдің өзінде бір қабатты 16 үй пайдалануға берілгені жатыр. Тілшіміз тарқатсын. Абай ауданында соңғы 2 жылда ақын мерейтойына орай ауқымды жобалар жүзеге асты. Көпшілік келетін Жидебайдағы мемориалды кешен жөнделіп, әулеттің Ақшоқыдағы бейіті абаттандырылды. Құнанбай қажы жайлы мол мағлұмат беретін мұражай салынды. Құрылыс жұмыстары Қарауылда да жүргізілді. Елді мекенде саябақ ашылып, орталықтандырылған ауыз су жүйесі тартылды. Бұл мақсатқа қазынадан 500 миллиард теңге жұмсалған. Абай елі күннен күнге көркейіп жатыр. Ұлы Абайдың еліне таза су келіп жатыр. Пайдаланып отырмыз. Жақсы, рахмет. Бұрын енді өзіміздің құдықтар, өзіміздің меншік құдықтарымыздан су ішкенбіз. Енді қазіргі уақыттарда осы мына таза суды пайдаланып. Ауылдың дамуымен тұрғындардың саны да артып келеді. Нұрлы жер және бір қабатты шығыс бағдарламасы аясында жаңа ықшам аудан салынып жатыр. Жақын күндері 32 отбасыға пәтер кілті табыс етілмек. Әр пәтердің ауданы 100 шаршы метрден 3200 шаршы метр үй салынып, мен аяқталуға жақын. Алдағы осы Абай атамыздың туған күні қарсаңында осы тамыз айында осы үйлерді пайдалануға беру жоспарда. Бұл үйлер негізінен көп балалы отбасылар кезекте тұрған және әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға беріледі кезекте тұрғандарға. Манатай Балтақайұлы Құнанбай Өскенбайұлының ауылда тұратын жалғыз неменесі. Ол өз әулетінің тарихын жақсы біледі. 85 жастағы қарияның жастарға айтары бар. Біздің айтатынымыз Абайды оқы, Абайды үйрен. Тоқаевтың сөзі бар ғой. Егер Абайдың ақылын алатын болсақ, айтқанын орындайтын болсақ, онда біз өнегелі ел боламыз, мұратты мемлекет боламыз деді ғой. Мен Абайды оқу керек, жастарға үйрету керек. Абайдың өмірде қалыс қалдырған саласы жоқ қой. Бәрін айтып отыр, оқы, білім ал, өнер үйрен, ғылымға ұмтыл. Ұлы ақынның 176 жылдығына орай аймақта 30-дан аса әртүрлі шара ұйымдастыру жоспарланып отыр. Олардың басым бөлігі тамыз айында өткізіледі. Мереке күні қарсаңында тұрақты негізде бізде барлық ауылдық округтерде қайырымдылық акциялары ұйымдастырылады. Сонымен қатар онлайн форматта мерекелік концерт өткізіледі. Және де осы Саржал ауылдық округінде толғанай ясли бақшасы, бұл 120 орындық жеке кәсіпкер есебінен салынып жатқан ясли бақша пайдалануға беріледі. Абай ауданында ескі мәдени нысандар жөнделіп, жаңасы салынды. Енді аймақта туристік кластерді дамыту көзделіп отыр. Шыңғыс Қалиден, Әсем Өтешова, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.